Баршаңа сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернет расымен де қалай ақша табуға болатынын көрсетемін. Бүгін назарымызда тағы да хайп проект жаңадан таптық. Енді осы жерден тағы да өз ақшамызды 2 еселеп көретін боламыз. Проекттің аты LOL City Mile деп аталады. Бұл жақта бірінші бізге регистрация өту керек. Біз сілтемесін описание ға қалдырып кетемін. Бірінші өзіңіз электронный почтаңызды енгізесіз, одан кейін пароль ойлап табасыз, код приглашения сізде тұратын болады и «Зарегистрироваться» деген батырманы басасыздар. Мен бұл жақта уже регистрацияны өтіп қойдым, сондықтан бірден қазір өзімнің жеке кабинетіме кіретін боламын. Кіргеннен кейін, достар, бірінші бізге бұл жақта VIP статус сатып алу керек. VIP статустың түрлерін көру үшін бірінші мына VIP біріміз 12 USDT тұрады, одан кейін 88 USDT тұрады, одан кейін 240 USDT, 560 және де 1200. Енді сіздерге кеңес беремін тек VIP бірді ғана сатып алуға. Бұны сатып алу үшін, айтып кеткендей, сізге бірінші 16 USDT құю керек екен. Қателесіп кеттім, 12 емес, 16 құясыздар. Мен уже құйып қойған болатынмын счетыма. Қалай құю керек десеңіздер, просто бұл жақта «Перезарядка» деген батырманы басасыздар и таңдайсыздар TRC20 USDT или TRX или BEP 20-ны таңдайсыздар. Мысалы, мен TRC 20-ны таңдаймын. Осы адрес кошелек қа сізге 16 USDT жіберу керексіздер. Жібергеннен кейін, счеттарыңызға түскеннен кейін сіздер бұл жақта задачаны істеп отырасыздар. Мысалы, қазір обратный счетчик біткеннен кейін мен тағы да екінші задание істей аламын, яғни мен істеп 2 USDT алатын боламын. Мен уже істеп қойған болатынмын. Міне, қараңыздар, 2 USDT. Яғни сіз мына жақта «Завершить» дегенді басасыздар, одан кейін мына жақта «Мне» деген басамыз, ақшаны шешу үшін «Отзывать» дегенді басамыз және мына жаққа сумманы енгізесіз. Мысалы, сіздер ең бірінші доход тарыңыз 2 USDT болады, одан кейін мына жақта өзіңіздің адрес кошелегіңізді енгізесіз, пароль ойлап тауып, сол жазған басындағыны қайтадан осы жаққа қайталайсыз и «Поддержать» деген батырманы басасыздар. И 2-3 минут аралықта сіздің счетыңызға келіп түсетін болады. Шығарған 2 USDT бағана келіп түскен болады. Бірінші табысымыз көрінді. Енді қалған ақшалар түсе ме, түспей ме, оны уже мен өзім телеграм группамда немесе осы YouTube арнада дальше көрсететін боламын. Бұл жақта сіздер адам шақыра отырып табыс таба аласыздар. Ол үшін мына жақта «Команда» деген бар, яғни сіз реферальный программа арқылы, өзіңіз жеке сілтемеңіз арқылы үш сеточный программамен жұмыс істей аласыздар. Біріншісі бізде 10%, екіншісі 3, үшіншісі бізде 1%. Яғни олар депозит құятын болса, онда сізге дополнительный ретінде, бонус ретінде доход түсіп отыратын болады күнделікті, олардың дивиденді да. Сондықтан егер де салымсыз түрде ақша тапқым келеді десеңіз, онда осы арқылы ақша тапсаңыздар болады. Солай, сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздермен мен болған Әлібек. Келесі көріскенше!